Anam айтқан жалған сөздер. Қайсар Қауымбек. Бала күнімізде отбасы жағдайымыз тым төмен болды. Кедейліктің тақсіреті маған сезілмесе де, шешеме қатты батты. Киер киім, ширасқа жарма жүргенде, ол үнемі өз ызысындағы несібесін маған бөліп берер еді. Құлыным жей ғой, менің қарным ашқан жоқ дейді. Бұл оның үнем айтатын жалған сөз еді. Ер жете бастаған шағымда, базардағы қымбат зат, немесе дәрумендер алып беруге шешемнің қалтасында көк тиыны жоқ еді. Үнем жақын маңдағы өзеннен балық аулап келетін. Мен балық етін жеп, сорпасын ішіп отырған сәттерімде, ол үнемі үстел шетінде отырып, балық сүйегін мүжіп отыратын. Үнемі шынысына ет салып берсем, өзің жей ғой, білесің ғой, мен балық етін ұнатпаймын деп, қайтадан өз ыдысына салып қоятын. Бұл оның екінші жалған сөзі болатын. Орта мектеп оқып жүрген кезімде, менің оқу және киіміме кететін қаражатымды қамдау үшін үнемі түні бойы мардымсыз ақша үшін тігіншілікпен айналысады. Түн ортасында оянсам, бүкшиіп отырып, киім тігіп отырған анамды көреді. Шеше, ұйықтаңызшы, тәңірден тағы да жұмысқа барасыз десем, ұйықтай бер құлыным, менің әлі ұйқым келген жоқ дейтін еді. Бұл оның үшінші жалған сөз еді. Жоғарғы оқу орнына емтихан тапсырар күні мектеп қақпасының алдында шақырайған күн астында мені күтіп тұрған анамды көрдім. Өзге ата-аналар секілді дүкеннен салқын су алуға ақшасы жоқ шешем, маған бола қант қосылған қара шай алып келіпті. 3 сағат бойына мені күтіп тұрған байқұс шешемнің еріне кеберсіп кетсе де, әлі нәр татпағанын білді. Өзіңіз ішіңіз деп ұсынып ем. Жаңа ғана іштім, әлі шөлдеген жоқпын деді. Бұл оның төртінші жалған сөз еді. Университет бітірген жылы жұмыс жайымен сол қалада қалып қойдым. Жалақым бір басыма жетпей жүрсе де, үнемі анама ақша салып тұратын болдым. Бірақ сол ақшам әр жолы өзіме қайтып келетін еді. Және, құлыным, менің өз табысым өзіме жетеді, сен қиналып қалма деген сөз бар хаттарда келетін. Жол соңында ауылға қайтқанымда анамның жұмыссыз қалғанын бірақ білдім. Сонда ғана оның маған тағы да жалған сөз айтқанын ойлап, көзіме жас іркілді. 2 жылдан кейін мен Америкадағы бір әйгілі университетте докторлықты оқыдым. Оқуым біткен соң айлығы да жоғары, үлкен бір зерттеу орнының өтінішін қимай, сонда қалып қойдым. Ауылдағы анама ақша да, сыйлықтар да жіберіп тұрдым. Анамды қанша сағынсам да, бала күнімнен бері талпынған бұл еңбегімнің жемісін әлі көрмеген едім. Сол үшін қайтпадым. Ал анам, мен ол жерге көне алмаймын деп қасыма келуге қарсы болатын. Бұл оның әрі жалған, әрі шын сөз еді. Анам да қартайды. Бір күні ауылдан шұғыл шақырту келді. Жүрегім аузыма тығылардай үрей мен алаңдаушылық ішінде ауылға жол тартты. Ауыр асқазан рагына шалдыққан анам емханаға түсіпті. Алладан күн сайын анамның амандығын тіледім. Ота аяқталғанда анамның жаны зорға қалған еді. Жанға батқан ауру азабы тіптен қартайтып жіберіпті. Осыншама уақыттан бері күн сайын оны сағынсам да, қадырын ешқашан жете түсінбеппін. Наркоздан әлі оянбаған анамды құшақтап егіліп жыладым. Аз кем уақыттан соң ғана көзін ашып, маған күлімсіреп қараған анам, қауқарсыз саусақтармен менің қазандай басымнан сипап, «Құлынам,
жазылдым ғой міне. Еш жерім ауырған жоқ деді. Мен оның ұлын айтқан ең соңғы жалған сөзін естігенімде көз алдымда аспан ауып бара жатқандай мен зен күй кештім.